Қызылорда облысында кенеге қарсы күрес күшейтілді. Өйткені олардың саны жылдағыдан 30%-ға артып кеткен. Ал оның ішінде қырымғанды безгегін тасымалдаушы жәндіктердің қатары 9%-ға өскендігі анықталып отыр. Кенеден келетін кесел бір қатар елді мекенге қауіп төндіріп тұрған көрінеді. Сондықтан санитарлық-эпидемиологиялық қадағалау саласының мамандары жарға құлағы жастыққа тимей ауыл аралап жүр. Ахуалды осы өңірдегі тілшіміз баяндайды. Биыл қырымқанды безгегін тасымалдайтын кенелер саны 30%-ға артқан. Сондықтан да санитарлық-эпидемиологиялық қадағалау саласының мамандары мен малдәрігерлері өз жұмыстарына әдеттегіден ерте кіріскен. Ал кенеден келетін кеселмен күресуге облыстық бюджеттен 166 миллион теңге бөлініпті. Абай шаруа қожалығы 2000 жылдан бері ірі қара малды бордақлап, сүт өндіріп келеді. Қазір 94 бас сиыр, 50-ге жуық жылқы бар. Ал биыл күн жылынғаннан бері кененің күрт көбейіп кеткендігі шаруашылықтың малдәрігерін қатты алаңдатып отыр. Сақтықта қорлық жоқ. Кенеден келетін кеселден қорғану үшін олау жұмыстары жылдағыдан екі есеге арттырылмақ. Биылғы күнгі қырымқанды безгегіне байланысты, мынау кененің де биылғыдан ерекше көбеюіне байланысты кенелердің. Бізде ветстанция мекемесімен келісімшартқа отырып, күн жылынғаннан бастап бізде малдарды бір рет егу жұмыстары жүргізіледі. Және де қорамызға, өзіміздің аумағымызға 4 мәрте улау жұмыстары жүргіземіз. Қызылорда облысы бойынша қырымқанды безгегінің негізгі ошағы Жаңақорған және Шиелі аудандары болып отыр дейді мамандар. Ал биыл бұл аумақ кеңейіп, кенелер солтүстік аудандарға қарай ойысып жатқан көрінеді. Мұның себебін былай түсіндіреді. Ауа райы жыл болғасын, көктем ерте шыққан кенелер ерте шығып жатыр. Екіншіден кененің саны көбейіп жатыр. Үшінші кененің вируспен зақымдануында көрсеткіші жоғары болып тұр. Сәйкесінше қауіпті вирустардың таралуы мүмкін елді мекендердің саны да 100-ге жуықтаған. Дегенмен әзірге өңірде дәл осы кеселді жұқтырған мал анықталған жоқ. Сондықтан аймақта кенеден келетін кеселге қарсы күрес күшейтіліп жатыр. Мөлдір Қожахметова, Қайрат Рабаев, 7-ші арна, Қызылорда облысынан.